14 ақпан көптеген ғашықтар бір-біріне деген сезімдерін атап өтетін күн. Бірақ бұл қарым-қатынастар қалай басталады? Әдетте адамдар көшеде, жұмыста немесе кез келген қоғамдық орындарда танысады. Ал қазір болашақ жарымды үйде отырып, желілер арқылы табуға болады. Заманауи адам өз өмірінде мансапты құруға, әлемді көруге және хоббимен айналысуға көп көңіл бөледі. Мұндай тығыз өмір кестесінде жар табу екінші орынға шығады. Ал отбасы құруға деген ұмтылыс ешқайда кетпейді. Сол себептен интернеттегі танысу біздің цифрлық дәуірімізде жиі кездесетін феноменге айналып отыр. Дегенмен, интернет желісінде нағыз махаббат тауып, шынымен бақытты болу мүмкін бе? Статистикаға сәйкес, әрбір үшінші адам интернет арқылы кем дегенде бір рет біреумен танысқан. Орбит зерттеулері бойынша зумерлердің 74% өз жұбын әлеуметтік желілерден табатын болса, миллениалдар желіде де, офлайн режимде де бірдей белсенділік танытады. How couples meet and stay together зерттеуінде шынайы өмірде және танысу желісінде басталған қарым-қатынастар салыстырылды. Сауалнамадағы 2923 адамнан алынған ақпарат келесі тұжырымдар жасауға мүмкіндік берді. Біріншіден, көшедегі танысулардың 67% үйленуге әкелсе, интернеттегі танысқандардың 32% ғана некелерін қияды. Ажырасу деңгейі де әртүрлі болды. Мысалы, 3 жыл ішінде өмірде кездескендердің 2% және де желіде кездескендердің 8% ажырасып кетіпті. Көбінде әлеуметтік желілер мен сайттардың артықшылықтары кемшіліктерге айналады. Үлкен таңдаудың болуы түпкілікті шешуді қиындатады және үнемі күмән тудыртады. Ал пайдаланушылардың парақшалары әрдайым шынайы ақпарат бермейді. Нәтижесінде сұхбаттасуға деген сенім деңгейі төмендейді. Дегенмен, алынған нәтижелерге қарамастан, оларды 100% шындық деп санауға болмайды. Өйткені қарым-қатынастың дамуына әсер ететін басқа факторларды ескеру өте қиын. Біраз уақыт бұрын желіде Александр Жаданның ChatGPT-ді қолдану арқылы қалай қарым-қатынас құрғаны туралы әңгіме таралды. Құрылған алгоритм Александрге қолайлы жұп табу үшін 5239 сауалнаманы сүзіп, бойжеткендермен оның атынан сөйлесіпті. Жасанды интеллект тіпті кездесу күндерін жоспарлай алды. Александр кездесулерге барып, қыздың оған сәйкес келетіндігін немесе келмейтіндігін жеке бағалады. Содан кейін қарым-қатынасты жалғастыру керек пе, жоқ па деген шешім қабылданды. Этикалық тұрғыдан оғаш көрінгенмен Александр Жадан ChatGPT ұсынған бойжеткенге үйленуді ұйғарды. Ал сіз Александр таңдаған жанның орнында болсаңыз, не істер едіңіз? Жалпы онлайн танысулар бақытты және ұзақ қарым-қатынастың бастамасы болуы мүмкін. Барлық жағдайлар ертегідей аяқталмаса да, көбісі желіден шын ғашықтарын табуда. Сонда да абай болып, жеке қауіпсіздік жайлы ұмытпаған жөн. Интернеттегі танысулар жайлы өз ойыңды видео астында жаз. Сіздермен болған Степ редакциясы, біздің каналға жазылып лайк қоюды ұмытпаңыздар. Ғашықтар күнімен құттықтаймыз, барлықтарыңызға шын махаббат тілейміз.